Қуаныштың апасы Бақыттың айтуынша, марқұм жұмыстастарымен бірге 24 желтоқсан күні мерекелік шарада болған. Мейрамханада өзге мекемелер қызметкерлері де болыпты. Көңіл көтеру барысында ішімдікке қызғандар өзара дауласып қалғанмыз. Кейін тысқа шығып, жаға жыртысқан жігіттерді ажырату мақсатында мейрамхана әкімгерлері тәртіп сақшыларын шақыртады. Осы орайда полицейлер Қуанышты наркологиялық орталыққа әкеледі. Осы жерде 32 жасар оралдық шу шығарыпты. Конфликтовал, шумел, поэтому орталыққа түн жарымда алып келді. Кейін оған медициналық тексеру жүргізілді. Оның қанынан жеңіл дәрежедегі ішімдік тұтынғаны анықталды. Заң бойынша мұндай сәтте біз оны орталыққа қалдыра алмаймыз. Азамат біздің қызметкерлерден жеке заттарын сұрап жанжал шығарды. Алайда бізде оның дүниелері болмаған еді. Сондықтан біз жеке күзет агенттігінің қызметіне жүгіндік. Күзет қызметкерлері оны орталықтан алып кетеді. Кейін олардың арасында тағы адау туындаса керек. Наркологиялық орталық маңындағы жанар жағармай бекетіндегі бейне жазбаға көз жүгіртсек, марқұм өзіне көңіл аударту мақсатында әрекет жасағаны байқалады. Они его забили. Менің ағамды Сава жеке күзет агенттігінің қызметкерлері өлтірді. Бейне жазбадан көріп тұрғандарыңыздай, ол қашып келе жатыр. Ешкім көмек бермеген, ол дене жарақатының салдарынан көп қан жоғалтып қаза болды. Негізінен күзет қызметіне арнайы пульт арқылы хабарлама берілуі тиіс. Неге екені белгісіз, күзетке ұялы телефон арқылы шақырту түскен. Осы жерден алып шығып бауырымды олар өлімші етіп сабаған. Жанармай бекетінің қызметкерлері оны құтқаруға ешқандай әрекет жасамапты. Шамамен оның өліміне 6 адам кінәлі. Бірақ бүгінде тек 2 адам қамауда, қалғандары бостандыққа жіберілген. Осы тұста кінәлілердің жазасын алуын сұраймын. Бүгінде марқұмның соңында кішкентай қызы мен жолдасы қалған. Жеке күзет қызметінің басшылығы сол шақыртуға барған қызметкерлерді жұмыстан шығарғанын мәлімдеді. Охранник отделов и айыптылардың бірі Абзал Әділов сол күні кезекшілікте болмаған. Оның қалай ол жерде болғаны қазір анықталу үстінде. Ол жұмыстармен құзырлы орган өкілдері шұғылдануда. Осы кезге дейін мұндай құқық бұзушылық болған емес. Бүгінде шамамен аталған күзет мекемесінде 130-ға жуық адам еңбек етеді. Ал қылмысқа қатысы бар деп күдікті ретінде танылып отырған екеудің бірі Абзал осыдан 2 жыл бұрын бір бүйрегін бейтаныс қызға беріп, оны ажалдан арашалап қалған еді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы.